Ассалаумағалейкум, жамағат. Мынау калифорниялық қызыл шылаушындары сатылады. Өте қолжетімді бағада. Малға да ауыстыра береміз. Мына көрсеңіздер, тығыздықтары өте керемет тығыздықта. Мына калифорниялық қызыл шылаушындарының мына тығыздықтары өте жақсы. Барлықтарында кальциоларымен, уже кокон ұрықтарымен. Қазір әшейін мына бетін өйтіп ашқанның өзінде жыбырлап шығып жатыр. Мына калифорниялық қызыл шылаушындары, мына тығыздығы өте керемет. Осындай тығыздықта сатылады. Алам деушілер болса, хабарласыңыздар. Тығыздықтары өте жақсы. Калифорниялық қызыл шылаушындары. Мына көріңіздер. Алам деушілер болса, қазір телефон нөмірін байланыс үшін қалдырамыз. Мына тығыздықтары өте жақсы. Шылаушындардың жай күйі де, тығыздығы да өте керемет. Мына. Мына. Біздің шылаушындардың тығыздығы осындай. Алам дейтіндер болса, қолжетімді бағада беріледі. Хабарласыңыздар. Төрттілік малға да ауыстыра береміз. Өте қолжетімді бағада беріледі. Кәсіптеріңізді бір күн болса да ертерек бастай берсеңіздер болады.